Нұп, тұрсай. Не үшін? Жұмысқа барамыз. Досым, тұр. Ай. Нұп, тұр. Ай, ауырып жатырмын ғой мен. А, сен бармайсың ба, досым? О, бүгін кеше онда сен бардың ғой, бүгін бармай ақ қой. Кеттік. Ей, кім ол? Кім? Пұло, мені бастық шақырып жатыр. Не үшін тағы ма? Мен мына шеттегі пышақты алып кетейін мен ұрам. Маған пышақ берші маған. Жақсы байқайтындар. Ол мен досым да. Пышақ. Пышақ па? А, берші. Мына ақша. Әне тұр ғой. Асығып жатсам мен кете беремін онда, я? Иә, иә, кете бер, кете бер. Оп, ақша. Ең. Жүрсейші, қазір кешігіп қаламыз, босай. Машина, не мотоциклмен бара саламыз ғой. Кешігіп қаламыз ғой, қумаш. Ой, Азан атып кеткен ғой уже. Мә, аналардың кешегі адамның өмірі бай ғой, ә? Ойбай, біреудің мотоцикліне отырып. Ой! А, вообще көрінбей қалды ғой. Кеттік. Мә, Қақта. кеше оянып кеттім ғой. Мен Иә. енді бай болып жатқанда. А, енді бай болып. Сен қызбен үйленіп жатырмын дедің ғой кеше. Ай, ол кез басқа ғой. Ойбай, Одан кейін тағы да ұйықтап қалған жоқ па үйге барып, сол кезде көрдім. кеттік. Бай болдым. Ассалаумағалейкум, братан. Неғып асығып келдіңдер? А, братан, кешігіп қалдық деп ойлап қалдық. Не сен не? Сенгісінен білетте мен таяқ тағып қалдым ғой. Не? Кімнен Бұл таяқ кім жедің? істеңдер? Білмеймін. Мен охрана болам. Охрана боласың ба онда, бол. Дюн, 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 дюн. Ема пательдер келе жатыр ма? Мына жақта біреу келе жатыр ғой, бізге келе жатыр ау, ше. Ей, Ламазан. Ей, Ламазан. Ей, Ламазан. Ау, Покупатель келе жатыр. а, келе жатса бол, ну, оны неғып маған айтып жатсың келсе келсе. Сәлеметсіз бе, тілей беріңіз, тілей беріңіз. Саламатсың ба? Тілей беріңіз, тілей беріңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Осы магазин ба танымал болып жатқан? Иә, иә. Онда ала берейін. Міне, мынаны аласыз ба? Мынаны, мына сізге әкеліп тұрмын, мына, мына, мынаны алыңыз. Міне, мынаны алыңыз. Мынаны алыңыз. Ей, бекісеңіз. Мынаны алыңыз. Мынау да болады сізге. Болды, кеттік. Сізге сатып жейік. Мен охрана боламын, егер ұрлайтын болсаң, өліп өліп тастаймын да, өліп өліп өліп. Енді не қыламын? Ақша әкеліңіз, кетіңіз бар. Болды, кет. Кет! Кет! Бар. Ұрлама еще біздің магазиннен. Әлі жіберем. Ілгілетін ме екен? Ей, сәлеметсіз ба, біздің магазинге келе жатырсыз ба? Біздің магазинге келе жатырсыз ба? Біздің магазинге келе жатырсыз ба? Иә да. Дүние, дүние, бізде, біздің магазин күшті. Кіріңіз, кіріңіз, кіріңіз. О, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Осы магазин ба? Иә, иә. Иә, иә, иә. Толтырып алайыншы. Ақшасын онда толтырып бересіз. Дохуя ғой. Не істеп жатсың, нубе? Ұрламасын Нубе. магазиннен. Нуб деймін. А, ішіндегі заттарды қойып қой, ана алмас көп еді. О, арам. Мынаның ішінде аз-ақ қой, алып кел. Екеуін өзімізде кешегі жалпы жатыр, міне білеу ақ. Алып кел. Ой, змот, змот, змот. Бұл біздікі емес қой. Бізге бермейді, змот, змот. Алдым. Міне. А, кәне. Болды. Біздің магазиннен ұрламаңшы. Кетіңіз ба, кет, кет, скелетон дейді бізге. Кет, кет мен. Кетейін. Болды. Кетпай. Ай. Кет. Батпайды да ғой. Мен 18 скелетон. Тағы да покупательдер келсе. Магазин көрген О, сәлеметсіз ба, кіріңіз, кіріңіз, кіріңіз. Саламатсыз ба, сіз? Ассалаумағалейкум. Алес. Ай. Не қылдың магазин ба? Ассалаумағалейкум. Жоқ, магазин емес. Чони. Машина магазині бұл. Ей, ей, тоқта, тоқта, тоқта. Не? Ойнап айтам, ойнап айтам. Ойнап айтамыз. Көзін соғылма, нәрсе морковь тұр. Шоқыр. Магазин емес бұл. А, болып кете беремін. Мен айтамын. Кеше өлтіріп тастамай, өлтіріп тастамай. Күшікқа шашам. Алмазбен бірге алайын ба? Жұмысшы. Аламын. Бастық қайда? Сіз неге топас соншалық та? Не бар? Е, болды ме? Лепос? Не сіз? Мына жердегі ақшалардың зарплатасы бізде болу керек қой. Болды. Барлығы емес болды, мынау жетеді біздің зарплата. Давайте. А, жоқ, барлығын ақ қоймай. Кеттім. Мынау болады примерно. О, кет, бердім анау ақшасын. Болды, иә, бердік, кеттік үйге. Қайттық енді, зарплатаны алдық, кеттік. Ей. Қайттық. Бергеле, ну, ойбай, қорқып кеттім ғой. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Мен мына мектепте не едім ғой? Мұғалім? Учитель, иә, мұғалім. Е, нубе, ішіндегі заттарды қой. Е. Нені? Е, нубе, арам болмасын. Мына мотоциклдер сатыла ма? Ішіндегі заттарды қойса. Мотоциклдер сатыла ма? А, мотоциклде жоқ, сатылмайды. А, Біз оны еңбегімізбен алдық дей салайық. Е, нубе, бергел. Күзетсейші, қуасың ба? Кеше досым әдемі күзетіп еді. Ешектер ұқсап, не істеп жүрсің, бөпелер ұқсап. Ана ақшасын өткізе берші бар, е. Бір айналып қайтайын мен. Ішім пысып кетті ғой. Е, ақша бери. Ақша бери. Е, ақша бери, ақша бер. Ақша бер. Мұғалімдер көп табады ғой, ақша бер. Ақша бер. Ақша бер. Кәм, болдың ба? Ақша бер, давай. Болдыңыз ба? Иә, иә, болды. Кетші. Ай, маған ақша, маған. Бас. Бас деппін ғой. Хоп. Мынаны сақ қояйыншы мен ақшаны да. Шүкейін, ақылды болайын да. Ақылды болайын да. Мынаны сатып аламын мен. Досым, мынаны алуға болатын шығар маған. Қайсыны? Мынаны, мынаны. Бөлетін жер енді. Ала бер, ала бер. Керек просто. Үш. Кеттік, е, үйге қайтамыз ба енді? Кеттік, қайттық. Қазір бір сәтте, е, продукт табайық тұр. А, иә, айтпақшы, продукт алайықшы. Мені қарнымыз ашып үйде өлетін Е. болып. Ой, Досыма да тамақ апарып берейік негізі. ауырып жатыр ғой. Барлығын Жареный картошка. Жарить етейік картошканы. Берейік. Ол Не берейік? Печена. Печена. Ол не? Ойбай, өзім де қой. Не да керек қой бізге? Бізге мен үйге қайта беремін да, продукты, бір екі продукт алдым тек қана. Мен қайттым, давайте. Кеш батып жатыр ма далада? Иә, қайттық тез. Тоқтай тұрсайшы. Ош, сені қағып кетейін ба? Ох, кеш батып жатыр екен ғой далада. О, мен үйге келдім уже. Тотам, қайтасың, тотам. Келатырмын. Ойбай, мынау қатты жүреді ғой. Ой. Досым, Мына не жерге істеп қойып жатыр? кетсейші мен. Ойбай, ауырып жатыр ғой, қазір картошка долив берейік. Досым, күт. Саған жарить етпейін деп жатыр. Мә, досым. Қақта ғой өзі. Рахмет. Досым. Татам, татам. Ойбай, Е, ауырып досым, ауырып жатсың ба? Ой, Ей, ей, қуасың ба? Мә, саған, досым, мынаны әкелдім мен. Мә, саған Мынаны тамақ әкелдім. әкелдім. Мә, печенье. Же. Мынаны әкелдім. Кеттік, біз ана жақта жеп алайық онда, досым. Ей, нуб, кел. Ей, нуб, кел. Нуб, кел. А, не дейтін еді, не, ақшалардың бәрін нубқа беріп қояйық. Кеттім. Кел. Нуб қайда ол, айтпақшы, келетін уақыты болды ғой негізі. Шаршап кеттім ғой. Ох, нуб келді ғой. Достар, Кел, нуб. саған Тамақ жареный же. картошка. Саған жеу керек ондай көп Картошка. Көп жеу керек саған. Е, мә, айтпақшы, мә, нуб. Мына бүгін біз тапқан неміз. Сен Ана, не ана, кесеңе бағана қой. чал келді бе? Тал келді. Мә, сендер алсаңдар, сендерде бензинге ақша керек. А, айтпақшы, бензинге ақша керек. Мә, мен Болды, жетеді менде де ақша болмаған, менде де оплата алдым. Мә, мә, қақтасын, төшеңе тақ қой. Өзің ала бер. Ламазанға бер, ламазанға, ламазанға. Ашып көрсе ғой. Ашып көрсей. Көп датпайды, көп дат. Көп дәт бар. Көп дәт бар. Ішінде көп. Мен енді мен де алып келатамын ғой. Қуасың ба сен? Екеуміз зарплатамыз бірдей ғой. Мен енді байқамай қой, ол байқамай. Онда мен ұйықтаймын, мен шаршап. Ертең апарып берейік онда. Енді онда ертең апарып берейік. Айтпақшы, тамақ жеп алайықшы. Бір нан жедім, болды, одан кейін жемеппін. Не карто жарить етпегенсің карточканы? Жарить етте ба? М-м, Жарить ет, м-м, жарить ет. м-м. Осылай жеймін. Дайте мен далада ұйықтаймын. Мына қатты дауыс шығып кетті. Ей, не істеп жатырсың? Қуасың ба? Далада ұйықтаймын. А, далада ұйықтайсың. Онда мен де далада ұйықтаймын. А, жоқ, мотоцикл. Төшегімді әкеліңізші, мен төшегімді. Дала іште қойып не бәле? Ұйықтай алмайсың. Досым мына жерде ұйықтайды екен ғой. Мен төбесіне ұйықтайын онда.